Ассалаумағалейкум, көрермендер! Сіздермен болған мен, Хакер. Достар, қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода сет нөлді істеп көретін боламын. Так что каналға тіркеліп, подписаться кнопканы басып, оны сұрға айналдырып жіберіңіздер және лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Енді комментарияға өз ойларыңызды қалдыра беріңіздер. Бұрынғыдай, мен қазір сет нөл істеп көретін боламын. Сет нөл, достар, еба, ол компьютерлерде болатын жағдай деп ойлап едім бұрындары. Енді қазір бұл неге де шығыпты, достар, телефонға да шыққан сияқты бар ғой. Қазір, күте тұрыңыздар, бірінші мирға кіреміз. Қайсы? Мынаны басады, мынаны басады, сосын мынаны, сосын мынаны, сосын осыларды басып шығасыздар мен басқанымды. Және сіздерге 1.17.40 істемейді екен, достар. 1.18, 1.5-терді істейтін сияқты, бірақ мен көргенде бірде, достар, 1.17.40 істемей қалды. Мен қазір 1.17.41-мен ойнап жатырмын. Енді, мысалы, қараңыз, достар, мына жерді бұзамыз. Е, мына жерді бүйтсеңіздер, е, болады, достар, кайф қой деген, жүрмейсіздер ғой. Так, бүйтеміз де, алыс қайдан гоп дегенде, е бой, достар, мынаумен түгел зат істеуге болады ғой. Мен былай, мысалы, үйлер салғыларыңыз келсе, анау мынау дейсіздер де, үйді тық етіп салып жібересіздер ғой. Так, енді бұның екінші тағы бір қасиеттерін көрсетейін сіздерге. Не, бір мысалы, тас қой, тас керек бізге. Короче, мысалы, мына алма, короче, не, блокты ала салайық дейміз де, достар. Так, қарап бүйтсеңіздер, мысалы, міне, мынандай шығады. Бүйтсеңіздер, міне, қайдан қойсаң, ойбай, мына қайдан қойсаңыздар, достар, көрдіңіздер ма? Ой, бүйтсеңіздер, мына жерден келсеңіздер, бүйтеді, достар. Мына жерден кейін, ай, достар, сенбей тұр да. Короче, достар, өстіп кайфпен үй сала бересіздер ғой. Міне, қараңыздар, тағы үйретіп кетейін. Тыңк, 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 тыңк. Короче, істей бересіздер, достар. Сет нөл деген осындай. Мысалы, мен жерге қоямын да, мысалы, ойбай, достар, мен еба, не болып кетті, достар? Қызық болып кетті одан. Қараңыздар, так, күте тұрыңыздар. Мен жерге, мысалы, мына жаққа бір не қоямын да, алысқа кетемін да, бүйтіп жіберсем, достар, еба, достар, кайф деген жол шығады. Мынау карта ғой, достар, карта әлі шейін тұрады дейсіздер, достар. Короче, мына жерге келесіздер де, мына жерге салып қойсаңыздар, жерде істелінеді, достар. Міне, достар, осы видео аяқталды. Сет нөл қызықты деп үміттенемін, достар. Тағы да көрсетеді, жаңағыдай істей саласыздар. Міне, бүйтесіздер де, бүйтесіздер, бүйтесіздер де, бүйтесіздер. Міне, достар, сет нөл деген осындай жақсы нелері де бар. Сіздермен болған мен, Хакер KZ, достар. Аман сау көріскенше, сау болыңыздар, амандықта жүздесейік және каналымызға тіркеліп отырыңыздар, достар. Және мен айтқан Ютуб хаусқа да лайк басып отырыңыздар. Күн сайын шығарып жатқан видеоларымызға лайк басып отырсаңыздар болады. Ал амандық көріскенше, сау болыңыздар.